Адамның бүкіл ғұмырын тек қана қылғалам шеберлері ғана әсерлендіріп бейнелей алады. Молдахмет Кенбаев 1925 жылы Қостанай облысында отбасындағы 14-ші бала болып дүниеге келеді. Көп замай әкелер ауыр науқастан қайтыс болып, ол мектеп интернатының қамқорлығына алынады. Алайда жасөспірім суретшінің суреттері мектеп қабырғасында жұрт назарын өзіне аударып үлгереді. Бала кезінде сурет үйірмесінен сабақ берген мұғалімі Молдахметтің бейнелеу өнеріне деген қызығушылығын оятып, бояу құдіретіне табындыра түскен. Ол мұғалімінің Ленинградта Көркемөнер академиясында атақты Репиннің өзінен дәріс алғандығы жайлы әңгімелерін ықыласпен тыңдаушы еді. Молдахмет Кенбаев 1941 жылы 7-ші сыныпты бітіре салып, Алматының көркемсурет училищесіне оқуға түседі. Онда ол Черкасский мен Леонтьев сынды қылғалам шеберлерінен дәріс алып, білімін шыңдайды. Кейін кәсіби білімін жетілдіру үшін Мәскеудің Суриков атындағы мемлекеттік көркемсурет институтына оқуға қабылданып, ал сабақтан кейінгі уақытын Третьяков галереясында жүріп, орыс кескіндеме өнерінің теңдессіз туындыларын зерттеумен айналысады. Институт қабырғасында кәсіби білімі кемелденген суретшіге тың жерлерді игеру науқаны сол кезде оның Қазақстанда болуы шығармашылығына айрықша екпін сыйлайды. Ол Есіл бойында тың төсінде жүргенде өзінің болашақ туындысының кейіпкерін көргендей болады. Түйе мінген шопан көп замай бояудың құдіретімен керілген кенептен орын алады. Бала кезінде талай көріп, талай көз алдынан өткен үйреншікті көрініс мұнда ерекше мазмұнда шешім тауып, монументалды образға айналған. Шопан тұлғасы төменгі көкжиек аясында ерекше сомдалған. Ол мұнда көсіліп жатқан маң даланың жалғыз иесі тәрізді мейлінше даралана кескінделген. Суретшінің кез келген туындысынан оның туған жерге деген махаббатын айқын сезінуге болады. Бұл сезім суретші жүрегіне қуаныш ұялатып, қолына қылғаламын алдырып, айрықша шабыт пен жұмыс істеуге мәжбүр еткенді. Суретшінің Шопан әні деп атаған бұл туындысы сол кездің өзінде бейнелеу өнерінің ең таңдаулы шығармаларының қатарынан орын алды. Оның институтты бітірерде жазған дипломдық жұмысы тарихи төңкеріс тақырыбына арналды. Мұнда Орал қазақтарының шебінен шығып, одан ары Каспий теңізі сыртындағы шөлді кесіп өтіп, Қызыл армияның негізгі күштерінен қол үзіп қалған топқа қару жарақ жеткізбек болған отряд ерлігінің эпизоды кескінделген. Отряд елсіз далада шыңырау құдықтың басын аялдаған. Жорыққа қатысушылардың киімдері алыстағы құм шағылдарының арасында қару асынып тұрған салт атының сұлбасы азамат соғысы кезеңін есіңе түсіреді. Алдыңғы жақтағы ығы-жығы адамдар бейнесі қанық бояумен әсерлі бейнеленген. Шағылғымнан асып түсіп жатқан керуеннің аяғы сағым арасында созылып жатыр. Осының бәрі соншалықты шынайы, соншалықты жанды. Мұнда әскерлердің негізгі тобы туындының сол жағына шоғырланған. Ұлттық киімдегі адамдар өз алдына бөлек бейнеленген. Суретші осы туындысын салу сәтінде Шалқарда болып, жорыққа қатысқан қарт жауынгерлермен әңгімелесіп, Әліби Жангелдиннің өзімен кездесіп, әңгімесін тыңдау арқылы сол бір тарихи ақиқатты санасына сіңіріп, қайта тірілткенін көреміз. Кенбаевтың дипломдық жұмысы өте жоғары бағаланады. Қылғалам шеберін 1950 жылдары еліміз өзіне сенімді, аса танымал кәсіби суретші ретінде қабылдады. Өйткен оның жұмыстары бұл кезеңде одақтас республикалар мен шетел көрмелерінде жиі көрсетілетін. Институтты бітірерден бір жыл бұрын ол КСРО-ның суретшілер одағының мүшелігіне қабылданады. Бұл кәсіби деңгейі жоғары, үлкен суретші ретінде мойындаудың шынайы көрінісі еді. 50-ші жылдардың аяғы, 60-ші жылдардың басында Кеңестер одағында жаңа мәнерді қалыптастыру турасында өткір пікір таластар өтетін. Суретшілер баяндаушылықтан алыстап, кескіннің бұлдырлығы мен
дәлдігінен көрі сәнді ықшам бейнелікке бойырды. Бұл сол 60-ын жылдардың сүрішілеріне тән құбылыс еді. Олар осы мақсатты мұрат тұта отырып, өзгерістерге белсенді түрде ат салысты. Бұрынғыдан әлде қайда жарқын түсті, сәнді монументалды туындыларды сомдады. Бұл қазақтың сәнді қолданбалы өнеріндегі айтулы құбылыс еді. Влияние декоративного прикладного искусства казахов. Ал Қазан төңкерісінің 40 жылдығына орай ұйымдастырылған республикалық көрмеге оның екі бірдей туындысы қойылады. Оның бірі әңгіме үстінде картинасы болатын. Туынды мазмұн тұрғысынан Шопан әніне жақын. Тек мұнда манаурап жатқан дала көк жиекте таң алдындағы көкшіл тау тізбегімен шектелмейді. Екі салт атты таусылмас әңгіменің қызығына түскен. Белуардан келетін көк шалғында аттар бейне жүзіп жүргенде. Шопан әні байсалды ырғақта бейнеленсе, әңгіме үстінде ең алдымен лирикалық сипатта шешім тапқан. Туынды шуақты жылылықпен сәулеленген. Ат әбзелі Шопан киіміне дейін суретші назарынан тыс қалмаған. Молдахмет Кенбаевтың өзі де осы кескіндемедегі бейнелі мәнерлеу бағытындағы орын алған өзгерістердің нақ ортасында жүрді. Оның ертеректе салғандары мен 60-шы жылдардағы туындыларында түстердің рөліне және түс тақтары мен ырғақтарына аса көңіл бөлінді. Ол тіпті туындының мазмұнына да үстемдік ететін. Ал асауды құрықтауда суретшінің жүрегіне жақын малшылар өмірі болса да, мұнда басқа мінез, басқа ырғақты көреміз. Сол баяғы көкжиек, тау тізбегімен астасқан таныс дала. Тек мұндағы ақ бозат, желде есіп шауып барады. Оны кесе көлденіңдей, үстіне ұлттық киім киген, қолдарында ұзын құрық, арқан ұстап алған салт аттылар қуып келеді. Пейзажды суретші көк, ақ, қызыл, сары бояулар арқылы кескіндеген. Мұның өзі картинаға жанды қозғалыс беріп тұр. Композицияда қиғаш қиып түскен сызықтар желігіп алған сәйгүліктердің шабы сырғағын арттыра түседі. Ақ бозат картинаның нақ ортасында бейнеленген. Сондықтан да ең ашық түс көрерменнің назарын еріксіз өзіне аударады. Суретшінің мазмұн тұрғысынан бір-біріне жақын үш туындысы да барынша өзді. Мұнда Шопан әні мейлінше салтанатты болса, әңгіме үстіндегі атты шығармасы бұл тұнып тұрған лирикалық дуэт. Ал асауды құрықтау картинасынан табиғат пен адамның бірлігін сипаттаған тасқындаған күйірғағын сезесіз. ...1958 жылдары Мәскеуде қазақ әдебиеті мен өнерінің 10 күндігінде Молдахмет Кенбаев пен оның шығармашылығы турасында өте байсалды пікір білдіргендер болды. Өйткені ол бұл айтулы шараға үлкен жауапкершілікпен дайындалған еді. 1958 жылы ұйымдастырылған қолданбалы өнер көрмесінде суретшінің киіз басу атты шығармасы көрермен назарына ұсынылды. Туындының көлемі шағын болғанымен, алайда ол монументалды шығарманың жүгін арқалап тұр. Әсем ұлттық киім киген бір топ әйел дәстүрлі текеметке ой өрнек салып түр берумен әуре. Әрине мұнда текеметтің өзі көрінбей, алайда білек сыбанып құлшынса кіріскен әйелдердің қам қаракетіне қарап, текеметтің әсемдігіне күмән келтіре алмайсыз. Кеш құрымғы көк шалғын көгілдір аспан кеңістігі, шеберлердің ақ шаңқан көйлектері, олардың көк, жасыл, қызыл кеудешелері батар күннің шапағымен айқындала түскен. Ал арғы жағындағы күннің алтын түсімен толқынданған таулар, әр түрлі бояулардың жымдаса астасуы шығармаға мерекелік сипат береді. Мұндай көрініс қазақ ауылдарында жиі кездесетін, сондықтан мұндай өмір көрінісі салтанатсыз, мерекесіз ақ өтетін. Алайда суретші оған саналы түрде шабытты, мерекелік поэтикалық леп берген. Текеметті басушылардың ішкі жан дүниесінің әсемдігін еріксіз сезінесіз.
Сүретші тұлғалар мен пейзажды кескіндеуде оқиға орын алған жерді нақтылай отырып, кейіпкерлердің ішкі жан дүниесін аша түсу мақсатында бір қатар детальдарды енгізген. Киіз басу ауыл ішінде, әйелдер ішінде өте маңызды әрі қасиетті. Кенбай болған тылсым бір күймен кіріскен. Осы бір сәттің өзін ол жас қыздың тұлғасына екпін түсіріп отырып бейнелейді. Табиғат пен мына бір таудың етегіндегі әйелдер сондай айрықша бейнелі, айрықша жағдайда кескінделген. Кенбаевтың туындысын әсіресе осындай әсерлі сәттермен басқа бірде бір суретшінің жұмыстарымен шатастыру мүмкін емес. Қазақ өнерінің 10 күндігінде искусство журналы Молдахмет Кенбаев шығармалар жөнінде былай деп жазды. Ол ұшы қиыр жоқ даланы, оның шалғын шөбін, үпеткен самалын, құлаққа талып жететін шопан әнін жанындай сүйеді. Молдахмет Кенбаев отанының поэтикалық бейнесін өте сәтті бейнелейтін шебер деп бағалады. ...1958 жыл суретші үшін сәтті, шабытты кезең болатын. Ол сол жерде Құрманғазы Сағырбаевтың мүсініне байланысты ұйымдастырылған байқауға қатысады. Міне осы сәттен бастап, күй атасының тұлғасы оның жүрегінен мықтап тұрып орын алады. 1962 жылы салынған күйші тұлғасында қырын қарап тұрған өткір жүз, мағыналы үлкен көз өте әсерлі бейнеленген. Осы бір көздерден күрескер композитордың жан дүниесін, шығармашылық күш-қуатын айқын танығандай боламыз. Одан кейін суретші ұлы күйші тұлғасын бір емес, бірнеше рет шығармашылығына арқау еткен. Бұл туынды тың игеру тақырыбына арналды. Мұнда туындының басты кейіпкері жаңа механизатор мамандығын меңгерген қыз бейнеленген. Қыз трактордың артқы жағындағы тіркемеде отыр. Өкпек жел оның бұрымын көтеріп, айдалған жердің шөбін ырғалтады. Қыздың кескінде сенімділік пен маман ретінде өзінің қоғамдағы орнын білетін адамның тұлғасы сомдалған. Темір соқаның өткір пышақтай жүзі, құйқалы, құнарлы жердің топырақ қабаттарын аударып кетіп барады. Картинаға негіз болған айдалған жер мен айдалмаған дала кейпі қарама-қайшылыққа толы. Туынды қазақ даласында тың игеру жылдарына қойылған ескерткіш тәрізді. Мұнда суретші өз өлкесін, өз заманын, өз халқын жырлайтын шын мәндегі ақынға ұқсайды. В частности, вот картина 61 года «Прицепщица». Бір жағынан тіркемеші 61 жылдың туындысы бола тұра, ол 1961 жылы Хрущев қатысқан көптеген жас суретшілердің бастамаларын сынға алған атақты көрмеде көрсетіледі. Бірақ Кенбаевтың тіркемеші атты еңбегі жайлы өте жақсы пікірлер айтылады. Механизатор қазақ қызының бейнесі жыртылып жатқан қазақтың жерінің нақ ортасында кескінделген. Міне, 60-шы жылдарға тән ескінің дәстүрлі түрде жаңа мен орын алмасуы мен тың жерлерді игеру ісі суретшінің осы туындысында жақсы баяндалған. Қылғалам шеберінің Сабантой триптихі бейне бір үлкен түскіздің эскизі сияқты ойластырылған. Мұнда тақырыптың шартты әрі сәнді көріністерде жасанды мизансценалар орын алған. Билеп жүрген топтың арғы жағында
алтын астық тау болып көрінеді. Құрылымы жағынан да, мазмұн тұрғысынан да туынды сахналық көріністерге көбірек ұқсайды. Бұл туынды Кенбаев шығармашылығындағы тағы бір тәжірибесі депті. Бұдан біз оның монументалды шығармаларының қайнар бастауын көре аламыз. Кескіндемелік үш туындыда да халықтың ойын тойларының бірегей эмоциялық қалпын бере отырып, қуанышты, шаттықты, еңбек мерекесіндегі адамдардың көңіл күйін басты мақсатқа айналдырған. Молдахмет Кенбаев кейін өзінің алғашқы шығармашылық жылдарын есіне түсіріп, былай деген еді. Кескіндеме арқылы табиғаттың ғажайып көркін, ең алдымен даланың шалқар кеңістігін, ең бастысы оның әсемдігін бере алатынды сезінген кезде, суретші ретінде далаға ынтызар болдым. Дала менің қиялымнан шықпай, аңсар арманым болып алды. Басқа жұрттың даланы дәл өзім сияқты сүйуін тіледім деген еді. Шынында да, қазақ даласының байтақ кеңістігі, ұшы-қиырсыз жазығы, оның үстіндегі түпсіз аспан, суретшінің шалқар шабытының қайнар бұлағы бола алды. ...1966 жылғы Суат басында туындысы да, кешкі салқында жайлымның шүйгінді жоны көгілдір қауырсын тәрізді жарқырап бір жарып шешек ататын кешкі ертегін елестетеді. Мына төбе беткейлерінде әлі кебе қоймаған шалғының нәзік мерберттей құлпырған жазғы тұрымғы ләззаты тау бөктерінде әсерлі бейнеленген. Сүретші барлық туынсында дала барлық оқиғалардың куәсі екенін ашық мәлімдейді. Және ол өзінің қазақ екенін бір сәтті ұмытпайды. Осы ақиқатты көрерменнің есіне секунд сайын салып отырады. Ол шығармашылығында орыстың реалистік кескіндеме өнерінің қағидаларын басшылыққа ала отырып, сүретші интернационалды өнер әлемін аса қанық ұлттық бояумен нәрлендіре түсті. Оның ең таңдаулы шығармалары өзі студент кезінде жиі баратын мемлекеттік Третьяков галереясына, Шығыс халықтарының мемлекеттік өнер музейіне, Қазақстан Республикасы мемлекеттік өнер мұражайының қорына енген. Алайда кешегі Шопан баласының кейін заңғар суретші болғандығы жайлы ойланғанның артықтығы жоқ. Бір сәтке Молдахмет Кенбаев десек, көз алдымызға ұшы-қиырсыз кеңістікте таста өсетін боз даланың боз қынасы елестейді.